Сәлем, енді шығатын видеороликтер бірнешеуін толық талдаймын, қадам-қадаммен көрсетемін. Жақын арада бір тренд видеороликтер пайда болды. Ол вирусный видеороликтер деп айтуға болады. Сіздерге қазір бастан аяққа дейін ол видеороликтер қалай дұрыс жасау жолын, және де мен соған қатысты YouTube канал аштым да, және видеоролик салдым. Міне ол сол YouTube каналдың точки студиясында қазір тұрмыз. Қазір оның статистикасын, қанша қаралым жинады, қанша лайк, қанша просмотр, удержаниесіз қанша екен толықтай сіздерге көрсетіп айтып беретін боламын бейнероликтің сонында. Осындай вирусный видеороликтарды мен TikTok-тан таптым, ал YouTube платформасында әзірше конкуренция өте аз осындай нишада. Сондықтан қазір сәтте YouTube-қа салу бұл өте актуальны болып тұр. Бұл видеороликтарды жасау өте оңай, тіпті новичоктарды жасай алады. Енді ғана қызығушылық пайда болып жатқан адамдарға бұл күшті форматта жасалынатын видеоролик. Бұл жақта сен дыбыстау керек емессің, түрінді көрсету керек емессің, бұл жақта ойыншықтар сатып алып керек емес, бәрі жасанды интеллект арқылы жасалынады. Және міне қаралымдарына қараңыздар. 23 миллион, 32 миллион, 22 миллион, жаңадан салынған 1 миллион, 4 миллион, 1,6 миллион, 28. Өшін әңгімен бәрі миллионға қатысты. Бір видеоролигіне кіріп тоқталып кетейік, көрейік, что за видеоролик жалпы. Осындай ойыншықты кнопкасын басады и трансформация бүркітке айналады. Плюс бұл жақта мемлекетке қатысты, яғни флагтарды қосады. Мысалы, Италия. Кнопканы басады. Бұл жақта еще дыбыс бар. Оның дыбысында бәрін қазір күштелеп тұрып жасаймыз. И мына конкуренция тоже. Ақырында TikTok конкуренциясы. Енді бұл жақта өзінің кішігірім идеясын қосқан, яғни суда, лодка. Сіздер уже басқа бағытты жасаңыздар болады. Мысалы, машина, мысалы, мотоцикл. YouTube-тан тыс ақпараттарды мен Telegram-ға саламын, тіркеліп кетіңіздер. Бұл жақта өзімнің YouTube арналарының кейбір арналарымды статистикасымен бөлісіп отырамын. Және одан бөлек достар, жақын арада приватқа ашатын боламын. Ол жақта сабақтар өте көп болатын болады. Бастан аяққа дейін YouTube-та қалай дұрыс ашу жолын, қалай оны бастау керек, қалай монетизация жету керек, AdSense аккаунты қалай дұрыс, налогын қалай жасау керек, соның бәрін сіздерге түсіндіретін боламын приваткада. Приватқа қосылу үшін мені жеке Телеграмға жазып, плюс деп қалдырып кетіңіздер, и ашылған кезде бәріңізді шақыратын боламын. Да, енді видеоны жасауға кірісейік. Бірінші қадамымыз бізге промпт дайындау. Яғни бағанағы конкуренттің видеоролигін скриншоттап жасап алында, и маған да осындай видеоролик жасау керек деп ChatGPT-ден сұрадым. Маған жалпы стилі, бәрін идеясын жасап берді, и мен одан сұрадым, сен дайындаған промпттың соңғы кадрын маған берші деп. Соңғы кадр, бірінші кадрын берші дедім, ол маған соңғы кадрын берді, мен сонысын сұрадым, маған енді бірінші кадрды бер дедім, и мені бірінші кадрды берді, и соңғы кадр. Яғни біз осы екі фотоның қосындысынан қазір видео жасайтын боламыз. И тұрдым да дальше кеттік. Енді басқа варианттарды жасап бер деген сияқты. Германия, бұл жақта біз Mercedes таңдадық, жоқ BMW таңдаптық. Яғни ойыншықтан BMW-ға айналады, одан кейін мына жақта Япония, Nissan GT-R, тоже мына жақта осындай машинаға айналады. Міне достар, қараңыздар, мен жасаған видео осылай шыққан. Яғни жоғары жағында еще текст бар, Германия и сұрақ қандай машина деген сияқты. Бұл бізде BMW, солай сияқты да? Япония. Плюс еще бұл жақта дыбыстар бар. Тоже бұл да удержанияға қатысы бар. Міне көрдіңіздер, видео қалай шыққанын. Енді сіздерге тағы да осындай бір эпизодын жасап көрсетем, ал сіздер осы бір эпизодты қалай жасауын қарай отырып, тағы да 5-6 эпизод жасайсыздар, соның арқасында бір видеоролик шығарасыздар, 5-6 эпизодтан. Давайте енді біз өзіміз қазақи жасайық, осындай игрушка, бірақ енді Қазақстан мемлекеті болсын дейік, и машина қазір таңдаймыз. Қазақстанды жаздым, ойма енді Hyundai Elantra келді, соны жаздым. Енді қазір бізге ChatGPT бірінші кадрын жасап жатыр, күтеміз. Міне біздің соңғы кадрымызды дайындап берді. Hyundai Elantra қазақ стилінде жасалған, бұл қазақтың өндірісі деп айтайық. Так, сосын теперь создай первый кадр деп жаздым. Яғни бірінші енді ойыншық болу керек, чтобы ойыншықтан осындай машинаға трансформация жасау үшін. Міне мынандай Қазақстан шоколадына ұқсайды екен. Жақсы. Так, скачать басамын, download,
бірінші кадрды көшіріп алдық, екінші кадрды дәл солай көшіріп аламыз. Енді келесі қадамымыз жасанды интеллект Flow дегенді ашамыз. Негізі Seedance 2 деген өте жақсы, качество жағынан, видеороликті жасау жағынан өте мықты, бірақ ол енді платный версия. Ал бізге қазір енді тегін ретінде қолданатын нейронка іздесеңіз, онда осы Flow деген ең күшті вариант сізге. Өйткені бұл жақта картинка жасау шексіз, мұнда фото жасай берсеңіздер болады. Ал видео жағынан келсек, енді сізге определенный балл береді. Бірінші регистрацияда 150 балл береді. Ол 150 баллмен сіз 15 видео жасай аласыздар, 8 секундтық. Одан кейін енді көбісі айтып жатады, бір аккаунт бітіп қалды, сосын дальше не істейміз деген сияқты. 1-2 сағаттан кейін қайтадан кірсеңіздер, сол аккаунтты бірақ шығып кету керек. Шығып кетіп, 1-2 сағаттан қайтадан кірсеңіздер, сіздерде тағы 50 бонус беріледі. Сізге айтар кеңесім, просто 5-6 аккаунт Google тіркеп қойыңыздар осы Flowға. И айналдырып, сонымен кіріп отырасыздар да, күніне тегін 20-30 тіпті 40 видеоролик жасап отырасыздар. Енді қараңыздар, басы бетке бана 2 фотомды жүктедім. Бірінші фотоны мыяқта добавить первый кадр дегенге тастаймын. Екіншісін соңғы кадрға тастаймын. Мына жақта бізге промпт керек. Осындай промпт дайындап қойдым. Бұны Telegram арнадан таба аласыздар. Бұл яғни видеоролик жасау үшін осындай промпт. Бұл шаблонный промпт болып келеді. Яғни 8 секундта не болады, толықтай бұл жерде айтылған. Енді видеоның разрешениесін өтеміз. Видео кадр 9:16 1x. Мына жақта видео 3:1 fast таңдаймыз, 20 кредит алады. Енді видео 3:1 light бар, 10 кредит алатын. Бірақ бізде видеода трансформация болады. Бұл жақта анимация кішкене қиынырақ басқа видеороликтерден қарағанда, сондықтан міндетті түрде fast таңдаңыздар. 20 бір аккаунттан, егер 50 кредит берсе, 2 видео жасай аласыздар. Все, пуск деп басамын. Все, енді бізде видеоролик дайын болған күтемін. Біздің видеоролик дайын болды, енді кіріп көрейік. Міне осындай видеоролик шықты. Енді болады, прям вау емес. Seedance 2 сияқты жасай алмайды, но бізде осылай жасап жатыр. Так, конкуренциялардың видеороликтары негізі Seedance 2 арқылы жасалынады. Оны жасырып керек емес, бірақ та ол жақта білесіздер, енді платный. Енді бұл видеоны скачать етіп аламыз, сол үшін жақта скачать деген кнопканы басып 720p размерде скачать етіп аламыз. И кез келген редакторы кіріп, мен мысалы Adobe Premiere Pro кірдім, сіздер CapCut қолдансаңыздар болады. Енді VO деген сөзі болады, оны просто алып тастау үшін кішкене экранды жақындатамыз, төменге түсіре саламыз, болды, білінбей қалады. Енді қараңыздар, төбе жағында текст бар, мен текстті жазып дайындап қоямын, KZ, сұрақ белгі қандай машина болады деген сияқты. И мына алып келатыр, и мына жақ трансформация болған кезде уже мына Hyundai Elantra деген сөз шығады. Яғни қалған келесі видеороликтарды мен айтқандай қайталап сөйтіп жасай бересіздер, и все, видеоролик бәрі толықтай жасайсыздар, и экспорт болды. Енді бана видеороликті мен YouTube-ға жүктедім, нәтижесі қандай екен бірге көрейік. Мына YouTube каналды қазір кішірейтемін, и мына қараңыздар. Бана бірақ видеоролик салдым, соның арқасында 43 подписчик келді, 41 мың просмотр жинады, яғни 2 этаптан өтті, 2 мыңдық және 30 мыңдық. 3 комментарий жиналды, 511 лайк басылды. Удержание 86%. Бірінші видеороликқа негізі жақсы. Егерде 1 миллион, 2 миллион қаралым жинайым десеңіз, онда удержание жоқ дегенде минимум 90-нан асуы керек. 90 мен 110-ның арасы болса, сіздің видеоролигіңіз уже успешно деп айтуға болады. Міне осылай, енді сіздерге осындай арна ашып, болса видеоролик салсаңыздар, қаралым болады міндетті түрде, егерде оптимизациясын бәрін дұрыс жасасаңыздар. Келесі бейнероликта сіздерге тағы да осындай форматта осындай видеороликтер жасайтын боламын, сондықтан достар арнаға тіркеліп кетіңіздер, сау саламатта болғанша.